Сәлеметсіздер құрметті көрермендер, эфирде заң және заман хабары. Бүгін біз сіздермен медиация термин жайында сөз қозғайтын боламыз. Бүгін біз сіздерге осы термин жайлы толыққанды әңгімелеп беру үшін студиямызға қонақ шақырып отырмыз. Ол Назарова Ира Сұлтанқызы, кәсіби медиатор, Қазақстан Республикасы медиаторлар қоғамдық бірлестігінің Оңтүстік Қазақстан облысы бойынша өкілі. Естеріңізге сала кеткім келеді, соңғы 9 айда Созақ аудандық сотында осы медиаторлардың қатысуымен 42 іс қаралыпты. Жалпы Ира ханым, сізге қойылатын алғашқы сұрақ осы медиация. Медиация сөзі латынның медиале деген делдалдық ету деген сөзінен шыққан. Медиация дегеніміз делдалдық ету, яғни екі жақты бір келісімге мақсатында жүзеге асады. Медиацияның тиімді жақтары көп. Мысалы, осы статистика бойынша сотта қаралатын 62 сотта қаралатын істің 62% азаматтық іс бойынша екен. Азаматтық іс бойынша көбінесе осы медиаторлар жұмыс жасайды. Егер кәнекей 62%-дің өзі бүкіл Қазақстан бойынша медиациямен бітіп жатса, онда медиаторлардың жетістігі деп есептеймін. Медиатор дегеніміз жалпы сотқа дейінгі істерді шешеді көбінесе. Екі жаққа да тиімді медиация дегеніміз. Және оңтайлы қолайлы шешім, екі жақ өзара бір-бірімен келісімге келіп, бітімгершілікке келіп, істі оңай шешілуге ықпалын тигізеді. Бұл ерекшелігі неде? Сотқа дейінгісі ма ерекшелігі, жоқ әлде одан да басқа ерекшеліктер бар? Ерекшелігі, медиацияның бір ерекшелігі, бұнда адамдар, мысалы қарапайым халықтар сотқа арыз жазғанда, ол сотта іс қаралады, бір-екі рет қаралады, мүмкін бірнеше рет қаралуы мүмкін, одан кейін екінші тараптар келмей қалуы мүмкін, одан іс сөйтіп ушыға бастайды. Ал медиацияда егер мүмкіндік болып жатқан жағдайда, біз жылдамдатып жұмыс істеп жатқан жағдайда 2 күнде бітуі мүмкін. Әрі уақыт жағынан тиімді, әрі қаржы жағынан тиімді. Және сотта кінәлілер, кінәсіздер деген екі тарап болады. Ал бізде ондай тарап болмайды. Және медиацияда сотта жаза қолданып, заң аясында шешім қабылдайды. Ал бізде екі тарапқа бірдей тиімді шешім қабылданады. Басты ерекшелігі. Медиация аясында қандай істер қаралады? Медиация аясында ауыр қылмыстан басқасының бәрі қаралады. Ортақ қылмыс, ауырлығы оңша емес, азаматтық іс бойынша, жеке даулар бойынша, еңбек қатынастары бойынша, кез келген даулардың бәрін, корпоративтік даулар бойынша, кез келген банк мәселесі бойынша осы істердің бәрі медиацияға, тек ауыр қылмыстан басқасында медиация қаралып жатыр. Енді қарапайым тұрғындар, оның ішінде бізде медиаторлар кәсіби және кәсіби емес болып бөлінетінін білеміз да. Дегенмен кәсіби деген қандай медиатор, кәсіби емес қандай медиатор шығарып? Кәсіби медиаторлар арнайы оқып келген, қолында сертификаты бар. Және бізде реестр болады, сол реестрде тіркелген медиаторлар кәсіби. 25 жастан асқан қызметкерлер, жоғары білімі барлар кәсіби медиаторлар. Ал кәсіби емес медиаторлар, ол кісілерде арнайы куәлік жоқ, 40 жастан асқан, ауданда әкімшіліктен тағайындалған кіші жасы 40-тан асқан кісілер кәсіби емес болып тіркеледі. Ол кісілер мектепте, сондай ауыл әкімшілігінде, отбасылар арасында кикілжіңдер, сондай мәселелерді шешуді ол кісілер қатысады. Енді өзіңіз кәсіби медиатор ретінде ауданда болып жатқан сот істеріне қатысып жүрсіз. Енді тәжірибеңіздегі бірнеше бір сот ісімен бөлісіңіз, қандай мәселелер сіздің қатысуыңызды тікелей қаралды, не болмаса қысқартылды? Енді менің қатысуыммен аудандық сотта қарастырылған істер көп. Енді оның әрқайсысын керек десе оны ұмытып та қаламын. Енді алғашқы бір ісім, енді бізде ең ауыр 2 жастың ажырасу жөніндегі некені бұзу туралы дау бізде ең қиыны. Екі жастың ортасына есірккен түседі дейді ғой. Сол сияқты 2 жасты қосып, 4 баласымен ажырасайын деп тұрған кісілерді мәмілеге келтіріп, келістірген жағдайлар.
Енді оның барлығын сіз қайдан үйрендіңіз, немесе басты бір ұстанған қағидатыңыз бар ма осы істерге араласқан уақытта? Енді бұл істерді мен мына оқып келген жерімде өзімнің жаңағы оқытушым Қайрат Тәкебаев деген кісі бар. Сол кісінің арқасында осындай жетістікке жеттім деп айтамын. Өзіміздің жаңағы осы оңтүстік облыс бойынша кураторымыз бар, сол жақта Салтанат апайымыз, сол кісілердің арқасында осындай жетістікке жеттім деп айтамын. Енді сіздің қарауыңызға іс келіп түскенде басты ұсынатын қағидаттарыңыз қандай? Нені басшылыққа алып жұмыс жасайсыздар? Енді бірінші таңда біздің психологиялық тұрғыдан айтады, адамдар екі жақтан адамдар келіп отырған кезде бірінші мен ол кісілердің мына психологиялық тұрғыдан айтқанда адамдардың қай санатқа жататынын анықтаймын. Кейбір адамдар бар, тек сөзбен түсінге айтсаңыз түсінеді. Ал кейбір адамдар бар, визуалды қолмен болмаса сызып, бұл кісі келіп маған сөйлеген кезде сөйлеген манеріне қарап, ол кісі қай типке жататынын бірінші таңда сол кісінің сондай қалай сөйлессем бұл кісімен мен тілін табамын деп сол жағынан анықталды. Бірінші мақсатым алдыма келген адамды бірінші таңда бұл кісі қандай адам екенін анықталды. Ең бірінші мақсат. Ары қарай өз несіне қарап, ыңғайына қарап жұмыс жүргіземіз. Енді өзіңіз оқыған жеріңіз туралы бір сөз айтып кетсеңіз, қай жерде оқыдыңыз, қай жерде кәсіби медиатор деген құжат алдыңыз? Мен Астана қаласында оқып, білім алып келдім. Жаңа өзім алдында айтып кеткендей, Қайрат Тәкебаев сол кісінің арқасында оқыдық. Қазіргі таңда биыл бізге қоғамдық бірлестік несін алдық, жаңағы дәрежесін. Енді рахмет ол кісілерге де, сол кісілер алғаннан кейін әр облыс бойынша өзі тағайындады. Оңтүстіктен өзім мені тағайындады. Менің де қарамағымда 4-5 медиаторым бар. Оның біреуі осы жерде өзім қасында, қалған үшеуі Шымкент қаласында орналасқан. Барлық жағдай жасап жатыр бізге. Біздің қоғамдық бірлестік барлық жағдайды жасап жатыр бізге. Нұр Отан партиясымен меморандумға отырып олар ол кісілермен бірге жұмыс жасауға да құқығымыз бар. Енді кеше бір жақсы жаңалық жеткізді. 22 қыркүйек күні денсаулық сақтау және әлеуметтік қорғау министрлігіне меморандумға отырыпты. Енді сол аясында, сол меморандумның аясында біз енді жұмыс жасаймыз. Біздің қоғамдық бірлестігіміз мына Қазақстан Республикасы бойынша бірінші болып қоғамдық бірлестікті алды. Жалпы кімдер медиатор болады және медиатор болу үшін не істеу керек? Медиатор болу үшін бірінші таңда жас журналистен асқан, жоғары білімі бар және арнайы оқудан өтіп келген кісілер медиатор болуы керек. Біздің қоғамдық бірлестіктерін оқып келсе, қолына сертификат алып реестрге тіркеледі. Медиаторлар бір жылдың ішінде, бір жыл уақыт беріп, жұмыс жасап, өзінің жұмыс жасаған жұмыс қалай жасағанын көрсетіп, біз жылына бір рет отчет тапсырамыз. Сол кезде, егер медиатор бір жылда ешқандай жұмыс жасамай, ешқандай нәтиже көрсетпесе, ол кісінің медиаторлар реестрінен алып тастайды. Медиатор реестрінен алып тастағаннан кейін куәлігі де сертификатты жағымсыз болады. Білімнің қай салада екені маңызды емес. Рахмет, студиямызға келіп арнайы сұхбат бергеніңізге. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейін, бізде қонақта болған кәсіби медиатор Назарова Ира Сұлтанқызы болатын. Амандықпен жүздескенше.